Коронавирус келгелі бергі соңғы 4 ай ел үшін сынақ кезеңіне айналды. Вирусты жұқтырғандар саны сәт санап көбейіп жатыр. Осыған байланысты президент Қасым-Жомарт Тоқаев құзырлы органдардың жұмысында қатаң сынаған болатын. Инфекция ел ішіне таралмай тұрып, одан сақтану мен тоқтау жолындағы қам-қарекет бастапқыда жаман болмады. Бірақ вирус өршіген сайын жағдайда күрделене түсті. Коронавирус алдымен Қытайдың құтын қашырды, кейін індетке еш шекара бөгет бола алмады. Әлемді дүрліктірді. Бізге бірден жеткен жоқ, бірақ бет алысы жаман еді. Билік аж жоспарын жасап қамданып отырды. Арада 2 ай өткенде вирустың уыты Қазақстанға да шашылды. Бұл 13-ші наурыз еді. 4 азаматтың кеселге шалдыққаны хабарланды. Бұл пациенттер карантиндік стационарға жатқызылды. Барлық шаралар осы біздің бұрынғы бекітілген алгоритм бойынша енгізіліп жатыр. Екі күннен кейін төтенше жағдай жарияланды, бір аптадан соң Алматы мен Елорда карантинге жабылды. Бір күнде қос мегаполисте бірдей тіркелгендер бір аптада 44-ке көбейді. Ахуал басқа өңірлерде де нашарлаған соң шектеу күшейтілді, қатаң карантин енгізілді. Бұл індеттің таралуын толық тоқтатпағанмен тежеді. Коронавирус лезде жұғады, халықты барынша оқшаулау арқылы вирус шынжыры үзіле бастады. Соны ескер, бекайдан кейін карантин шаралары жеңілдеді. Жұрт мұны басқаша түсінді. Беған болды, еркінсіп кеткендер де бар. Оның үстіне денсаулық сақтау министрлігінің болжамдары да расталмады. Індеттің таралуына қатысты есеп қисабы бірнеше рет өзгерді. Ведомство аралық комиссияның жүктелген міндетті атқаруға шамасы жетпеді. Оны ашық айту керек. Министрліктің эпидемияның өршу ауқымы жөніндегі болжамдары да расталмады. Елде шектеу аяқталғаннан бер коронавирусты жұқтыру фактісі 7 есеге бірақ өсті. Бастапқыда инфекцияның таралуы тәулігіне ондаған деректің айналасында болса, сосын жүздеген, ал қазір мыңдаған жағдайға жетті. Беғам жұрттан бөлек билікте ахуалды дер кезінде бағамдай алмай қалды. Басқаны былай қойғанда коронавируспен күрес үшін арнайы ашылған республикалық штабты міндетін толықтай орындай алмағанын президент те сын қалды. Әр жіберілген кемшілік әр адамның өмірімен өлшенуде. Өкініштісі, ресми мәлімет бойынша вирустан көз жұмғандардың саны қазір 375 адам. Қажетті. Бірақ бұл сан үздіксіз өзгеріп жатыр. Себебі өлім жітім аз емес. Комиссия олардың неден қайтыс болғандарын зерттеп үлгермей жатыр. Сондықтан ақпарат енді күн сайын емес, аптасына бір рет қана жарияланады. Әр қазақ менің жалғызым дегендей, әр азаматымыздың қазасы менің жүрегіме қатты батады. Мынау алапат індет арамыздан талай асылдарымызды жұлып әкетуде. Бүгінде қара жамылып отырған азаматтардың қайғыларына ортақтасып көңіл айтамын. Қалай дегенмен індеттің таралу қарқыны бәсеңдеген жоқ. Вирусқа шалдыққандардың саны 60 мыңға жуықтады. Енгізілген 14 күндік локдаунның бір жұмасы өтті. Нәтижесі осы аптаның соңында белгілі болады. Карантин талаптары күшейтіле ме, әлде жұмсартыла ма, жағдайдың өрбуіне байланысты болмақ. Асима Нұрбайқызы, Бекбол Қожамқұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.